Армысыздар, баста ақпараттық арна өшімісін жалғастырат. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Ғазиза Мұхамеджанова, қайырлы таң. Бүгін қыркүйектің 5-і алаш ардақтысы, қазақ тіл білімінің атасы Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Осы керектердің жолында жұмыс істеу керек деген ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының көзқарасы бүгінгі күні де өте маңызды. Әсіресе қатерлерді еңсеру үшін бірігетін халқымыз бірліктің арқасында қаншама сынақты қайыспай көтерді. Қазақтың ұлы ғұламасы араб жазуына өзгерістер енгізіп, қазақ әліпбиін құрастырды. Осы арқылы ғалым қазақ халқының тез сауаттанып, хат тануына, оқу білімге деген құштарлықтарының оянуына ерекше ықпал етті. Алаштың рухани көсемі арда азаматтың 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде әлемнің бірнеше елінде кең ауқыммен аталып өтуде. Қостанай облысының Әулиекөл ауданында өрт қайта өршуі мүмкін. Әуеден бақылау жүргізген мамандар қауіпті 8 от ошағын барын екенін анықтады. Ең бастысы елді мекендердегі өрт толық сөндірілген. Ең қиыны Аманқарағайдағы үйлердің жартысына жуығы жанып кеткен. Өңірдегі өрт кезінде сондай-ақ бір адамның мәйіті табылды. Біздің тілшілер де кешелі бері сол жақта далада жүріп дамыл тапқан жоқ. Аманқарағайға жақындаған тұста жол бойындағы жайқалған жасыл желегі, ну қарағайлы орманы ерекше көз тартатын. Қазір соның бәрінен жұрдай, қабығы жоқ, қара күйе діндер айналаны жабырқау күйге енгізіп тұр. Әйтеуір адам аман болсын дедік. Өкінішке орай бүгін жанған үйден ер адамның мәйіті табылғандығы жария етілді. Погиб житель 36 года рождения. Қайтыс болған адам 1936 жылы туған, мүмкіндігі шектеулі азамат екен. Оған учаскелік инспектор үйде қалу қауіпті екендігін ескерткен, бірақ ол басқа жаққа барудан бас тартқан. Соған қарамастан қылмыстық іс қозғалды. Бұл ретте оның өлімі адам қолынан болуы мүмкіндігі де жоққа шығарылмайды. Өйткені сол күндері ол үйді өрт шалатындай жағдай болған жоқ. Бұл жолға алапат өрт әсіресе Аманқарағай кентін жұтатып кетті. Ауылда 248 үй болса, соның 98-і күлге айналды. Барынан айырылған адамдардың жағдайы шынымен қиын. Как шел такой вал сильный. Орман жақтан қалың қара түтін төніп келгенде зәреміз ұшты. Бәрін тастай қаштық. Ағаштың түйіршіктері жарылып, атылғанда бас сауғалаған аңқұс адам бәрі араласып кетті. Елік боғыларын көшеге шығып кетті. Тілсіз жауға қарсы күресте алдыңғы шепте жүрген өрт сөндірушілердің еңбегі ерен. Олар күні-түні дамыл тапқан жоқ. Аз мұз тыныс алар сәтте далада ұйықтады. Талай адамның өміріне араша болды. Адамдары қауіпті ғой. Келген бетте балон жарылды үйдің. Ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір өрттің беті қайтқанымен қауіп әлі сейілген жоқ. Бүгін мамандар әуеден барлау жүргізіп, өрттің өршуі мүмкін 8 ошақты анықтаған. Бұл енді мынау Калинин деген поселкі бар. Сол Калинин деген поселкіге қарай кеткен 2 ошақ бар ол жақта. Бағаналы деген бар қазір. Ол да Бағаналы деген поселкіде 5 өрттің ошағы анықталды. Бірақ бүгінгі брифингте төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин елді мекендерге енді қауіп жоқ деп мәлімдеді. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Қостанай облысындағы алапат өрт ел азаматтарын бейжай қалдырмағаны анық. Әр өңірде өрттен зардап шеккендерге гуманитарлық көмек көрсетіле бастады. Бұл игі іске алматылықтарда ат салысып жатыр. Қаладағы жастар рухы орталығына кәсіпкерлер, қала тұрғындары келіп, азық түлік, медициналық бұйымдар, гигиеналық әрі тұрмыстық заттарын жеткізді. Сонымен қатар құрылыс заттары да жиналды. Ертіс өңірінде де Қостанай облысының халқына көмек көрсету пункті ашылды. Павлодар халқы бір адамдай жұмылып, гуманитарлық көмек жинады. Қарапайым азаматтар, кәсіпкерлер, партия мүшелері мен жастар көмекке келген. Азық түлік, электр құралдары, көкөністер мен өзге де қажетті заттар жиналды. Кеше гуманитарлық көмектің алғашқы легі Тобыл өңіріне жөнелтілген. Осы уақытқа дейін 7 миллион теңгенің көмегі жиналған. Волонтерлер де өз көмегін көрсетуге ниетті. Олар өрттен зардап шеккен ғимараттарды жөндеуге атсалысқысы келеді. Бізге көптеген керек жарақтар әкел жарды. Ол тағамдар, электрошайнектер, киім кешектер, жататын орындар, өз қол үшін бәрі қосып жатыр. Бүгінгі таңда біз бір фураны бүгін жіберетін боламыз. Осындай жағдайда
жастардың патриоттық сезімін бәрде білемін. Өйткені бәрі бір ауыздан қолдап, ерікті ретінде баруға өз лебіздерін белгілеп жатыр. Аманат партиясы Қостанайға көмек ретінде 312 тонна жүк жинаған, оның 145 тоннасы өңірге жөнелтілді. Бұл партия мүшелерінің көмегі. Онда азық-түлік, жылы киім, жеке гигиена тазалығы жабдықтары, төсек орын, тұрмыстық техника, тіпті құрылыс материалдар да бар. Жастар рухы, жастар қанатының 1000-ға жуық еріктісі жергілікті партия филиалдарының гуманитарлық көмекті жинау пункттеріне жылу жинап жатыр. Аманаттың Елорда мен Ақмола, Атырау, Ақтөбе және солтүстік Қазақстан Қазақстан облысындағы пункттерінен жүк тиелген көліктер аттанып кеткен. Ақштың солтүстік Калифорния штатының бірнеше ауданында орман әлі жанып жатыр. Жұма күні Сакраменто қаласының 400 шақырымдай жерде басталған жалын 2000 гектар жерге тарап үлгірген. Лаулаған өрт 100-ден астам үйді күлге айналдырды. Виит қаласы маңында да бір өрт ошағы тіркелген. Табиғат апатына байланысты Сейския округінде төтенше жағдай жарияланды. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Мамандар өртті сөндіруге жел көп кедергі келтіріп жатқанын айтады. Ал Джорджия штатындағы Чаттуга округінде жаңбыр соңы тасқынға ұласты. Толассыз жауыннан өңірдегі өзендер арнасынан асып, бірқатар елді мекенді су басып жатыр. Осы елдің ұлттық метеорологиялық қызметінің хабарлауынша, тасқын әлі бірнеше күн жалғасуы мүмкін. Түркияның Қаратеңіз аймағында орналасқан Кастамону провинциясына толассыз жауған жауын салдарынан 400-ден астам тұрғын үй мен жұмыс орнын су басты. Қолайсыз ауа райына байланысты көшелер жабылды. Адам шығыны жоқ, дегенмен үш кісі түрлі деңгейде жарақат алған. Бұдан бөлек Анталияда орманды алқапта өрт шығып, оны сөндіруге 200 кешіріңіздер төтенше жағдай қызметкері жұмылдырылған. Прагада 70 мың адам үкіметке қарсы шеруге шықты. WhatsApp алаңына жиналған халық елдегі инфляция салдарынан орнаған азық-түлік қымбатшылығы мен электроэнергиясының құнының өсуін тоқтатуды талап етіп отыр. Наразы жұрт түрлі плакат ұстап, бірінші кезекте Чехия деп ұрандатты. Шерушілердің айтуынша, үкімет Еуропалық одақ және Солтүстік альянс ұйымдарының мүддесін ғана қорғап, елдің қамын мүлдем ойламайтын болды. Ал ел премьер-министрі бұл Ресей шілдердің ұйымдастырған шеруі деп отыр. Халықаралық агенттіктердің деректеріне сүйенсек, Чехияда инфляция мөлшері 17,5%-ке жеткен, бұл соңғы 30 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Германия билігі энергия дағдарысына қарсы үшінші көмек көрсету пакетін жариялады. Канцлер Олаф Шольцтің хабарлауынша, инфляция мен күрес шаралары үшін қазынадан 65 миллиард евро бөлінбек. Жоспар бойынша бұл сома 9 энергетикалық компанияға қолдау көрсетуге, қоғамдық көліктерге ұсынылған жеңілдіктерді сақтау, әрі зейнеткерлерге 300, ал студенттерге 200 евро көлемінде бір реттік жәрдемақы төлеу үшін жұмсалмақ. Айта кетейік, бұған дейін Германия 30 миллиард евро шамасында екі рет көмек көрсету пакетін жариялаған болатын. Үндістанның Нью-Дели қаласында Конгресстің оппозициялық партия жасақтары билікке қарсы ереуілге шықты. Жиналған жұрт елде етек жайған жоқшылық пен қымбатшылық қатаң сынға алды. Наразылардың айтуынша, билік басына Нарендра Моди келгелі кей азық түліктің құны 175%-ке шарықтап кеткен. Жанармай құны да аспандап тұр. Оған қоса аймақта екі қолға бір күрек табалмай жүргендердің қатары артып барады дейді. Ал Моди әкімшілігі болса, 8 жылдың ішінде көптеген елді мекендерге ауызсу мен газ тартылып, ақысыз медициналық сақтандыру мен баспана мәселесі біршама шешілген. Қызылорда облысының Шалғай елді мекендерінде тұрғындар үшін әлі де сапалы медициналық қызмет қол жетімсіз. Сондықтан жырақта орналасқан ауылдар тегін диагностикалық тексеруден өткізетін жәрдем пойызын асыға күтеді. Сыр өңіріне өткен айдың басында келген Шойын жол үстіндегі емхана 10 мыңдай сыр бойлықты қаралған. Оның 2 мыңдайы балалар. Дәрігерге деген сұраныстың көптігіне байланысты қызылордалықтар мемлекеттен қаржыландырылатын әлеуметтік жобаның ауқымын кеңейгенін қалап отыр.
Батыстағы 4 облысты аралап шыққан 18 дәрігерден құралған құрам Сырдағы сапарын аралдан бастап жол жөнекей 10 станцияға аялдауы тиіс. Соның бірі Шиелі ауданындағы Майылтоғай ауылы. Елордада жасақталған тәжірибелі мамандарға қаралуға асыққан жанның бірі Аманкүл Молжігітова. Көп балалы ана көптен бері қолға түсе бермейтін гастроэнтолог пен гинекологтың көмегіне зәру болып жүрген. Көзге көріндім, көзіңізді жақсы деді, жүрекке көріндім, бүйрекке көріндім, бауырға көріндім. Бәрі жақсы, нормальный апа деп сөйдіп, арқамызды қағып жіберді. Жалғыз фельдшерге күні қарап отыратын Майылтоғайлықтар ультрадыбыстық зерттеу рентген эндоскопиясында қондырғыларға таңсәрден кезекке тұрып алған. Сырқат диагнозымен қатар емдеу жолын қоса айтып беретін дәрігерлер ауыз судың сапасына байланысты тұрғындардың ішке құрылысынан кінәрат көп анықталып жатқанын айтады. Бірнеше ісік ауруына күдікпен келген жаңағы болды науқастар көп енді гинекология жаңағы асқазан ішек жолының ауруларымен келгендер өздеріне сәйкес патологиялары табылып жатты. Көп жағдай ең көп кездесетін бүйректің және өт жолының тастары. Көбісінің шағымдары үлкен адамдардікі жаңағы қан тамырлары ауруы, қан қысымы, қан диабеті. Жаға неврологиядан грыжалар дейді, жаға одан кейін артрит дізелер бойынша, одан кейін кішкентай балаларда жиі кездесетін аурулар, жаға тер аурулары, одан кейін жаға көз аурулары, миопия деп айтылады, одан кейін құлақ. Мал мен егін баптау секілді күйбен тірліктен шыға алмайтын ауылдықтар денсаулық пойызының жиі келгенін қалайды. Өткені жылына бір келіп, екі күн ғана аялдайтын жылжымалы емхананың тұрғындар үшін әлеуметтік маңызы жоғары болып тұр. Керек қой, керек әлбердін адамға. Ол қалаға барамыз, оны өшіп кетірамыз. Оны бір күнде біте қоймайды жұмысымыз. Кеп тұрғаны жақсы. Әрине, келген дұрыс қой. Бізден халық көп қой, жақсы адам бір деп кешеден бірге түсіп жатыр. Сен мені қалған үйлерім алдар түсемен тағы шақырып жатыр ғой. Халықтың алғысымен қатар озық үлгідегі медициналық құрылғы қатарын көбейту жөніндегі талап тілегін арқалаған дәрігерлер жоба жетекшілеріне ұсынысты жеткізіп, көп ұзамай қайта айналып соғуға уәде беріп кетті. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарап үшін Қызылорда облысы, Хабар 24. Байқоңыр қаласының іргесіндегі Төретам, Ақай ауылдарына газ құбыры тартыла бастады. Жобалардың жалпы құны 2,5 миллиард теңгеге жуық. Тамыз айында басталған құрылыс келесі жылдың соңында аяқталады. Ал жыл сайын көмірдің кезегінде тұрып шаршаған жұрт көгілдір отынды асыға күтіп отыр. Пеш жағып күл шығарудан бұрын отын табу қиын. Күзге таяу көмір алу үшін ұзын сонар кезек болады. Газ құбырының құрылысы межелі уақытында аяқталса, ауылдықтардың көптен күткен арман тілегі орындалар еді дейді тұрғындар. Көмірдің енді қазір тоннасы 16 мың болыпты. Қазір барлық жерде қымбаттап жатыр ғой. Бір үйге енді үйдің көлеміне қарап қой. Кейбіреу 8 тонна жағады. Жағдайы жоқ адам күзге қалып қояды. Сол кезде күзге таман шамалы очередь дейді ғой енді. Пенсия бар, не бар, бірақ дегенмен де қиындау ғой енді 16 мыңнан. Енді одан да қымбаттайды деген әңгіме бар. Оған енді көрерміз. Көмір осы 1-7-10 күн бұрын айтты, тағы 13%-ке көмір қымбаттайды. Байқоңыр қаласына газ берілген кезде іргедегі Төретам, Ақай елді мекенінің тұрғындары да елеңдеп қалған еді. Содан бері 5 жыл өтті, биыл тамыз айынан бастап қос ауылда газ құбырлары тартылып жатыр. Келесі жылдың аяғы деген сөз ол келесі жылдың қысы. Сол себепті ол күн жаңағы суыққа неге қалмауға әрекет қыламыз. Ертерек аяқтауға, ертерек құда қаласа келесі жылға уже полный барлығын апрессовкасы істеп, елге газды берсек деген ниеттеміз. Төретам кенті бойынша 97 шақырым газ құбыры тартылып, 11 дана бақылау стансасы орнатылады. Ақай ауылында да жоба жоспарға сай жүзеге асып жатыр дейді мамандар. Ақай елді мекені бойынша жүргізілетін газ құбырларының ұзындығы 60-91 километр. Шкаф түріндегі газды бақылау станциясының саны 7 дана. Осы жұмыстар 2023 жылдың соңына дейін аяқталып, халық игілігіне пайдалануға берілуі күтілуде.
Газ құбырының құрылысына үмітпен қарап отырған Төретам мен Ақай тұрғындары тағы бір қысты өткізу үшін отын қорын жасақтауға кіріскен. Бұл елді мекендердегі 22 әлеуметтік нысанның жылу маусымына дайындығы жоспарға сай деді әкімдік өкілі. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.